Жақсы. Я келесі бейне үзікке кеңес береміз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Рахмет сіздерге көп-көп. Менің аты жөнім Нелли Дубров. Арнайы экспо көрмесіне келген елші студентпін. Қазақстанға келгеніме 2 айдан асты. Қазақ елін көргеніме өте қуаныштымын. Қазақстан туралы ғаламтордан оқып танысқан Нелли көп ұзамай біздің елге саяхаттап келіпті. Халықаралық деңгейде тәжірибе алмасып, қазақ елінің тарихымен, салт-дәстүрімен танысу мүмкіндігіне ие болды. Right, so I didn't go to Көкшетау. I did go to Бурабай. Мен Көкшетау, Бурабай және Алматыны көріп, табиғатын ерекше ұнатып қалдым. Жалпы Қазақстанда жаздық даламен қатар таулы, орманды өлкелер де көп екен. Мені әсіресе таң қалдырғаны жастардың дәстүр мен тарихты жақсы білетіні. Дәстүр мен тарихты насихаттау барысында Неллимен бірге этноауыл ұлттық мәдени кешеніне аттандық. Халықтың болмысы, тыныс-тіршілігі жақсы бейнеленген этноауыл Неллидің көңілінен шықты. Тіпті кейбір қолөнер туындыларын өзі істеп көріп, қымыздан дәм татты. Бүркітті жақыннан көріп, таң қалғанын жасырмады. So it's very fast, for sure. And уақыт өте жылдам өтіпті. Көзді ашып жұмғанша Қазақстандағы сапарым да аяқталуға жақын. Осы уақыт аралығында қазақстандықтардың қонақжайлығын ерекше байқадым. Дәстүрге деген сүйіспеншілікті, жердің кеңдігін, намысшыл қазақ халқының бірлігіне әрбір шетелдік мейман көз жеткізе алады. Сондықтан осы сапарым өте мәнді өтті деп толық сеніммен айта аламын.